Жана қалай ойлайсың, отбасының берекесі келінге байланысты ма, әлде күйеуге байланысты ма? Екеуіне де байланысты. Айтады ғой, саяқ сылдырламай тұрмайды деп, екі жақтан да болады ғой, мысалға, сол сияқты екі жақтан да взаимно болатын болса, отбасы ешқашан да бұзылмайды. Жігіт жақтан да внимание болу керек, әйел жақтан да болу керек. Ажырасуға себеп болған кезде ата-ананың араласқаны дұрыс па жалпы? Әлде екі адам? Егер ата-ана қосуға тырысатын болса, араласқан дұрыс. А егер де ажыратуға тырысатын болса, жоқ, дұрыс емес араласқаны. Ене келінді таңдай ма, келін енені таңдай ма? Ене келінді таңдайды. Бірақ мен ертең мысалы күйге түсетін болсам, сен андайсың дейтін енені мен қаламайтын едім. Баласының таңдауын құптаса, баласының бақытты болған қалайтын болса, кез келген ене, кез келген келін қабылдайды егер баласының. Қазір көбіне ажырасуға енелерді кінәлап жатады. Кінә. Мирас тапты ма кеше сені? Иә. Еттің ба іздеді ғой? Тапты ма дегенде, сол просто видеозвонокпен, аудиомен сөйлестік. Олай жүздесіп сөйлеспедіңдер. Шештіңдер ма мәселе? Шешкенде болдық, мен бірақ кеше ренжіп отыр еді, сені киноға кетіп қалды дей ма? Жүрегі жараланып қалды дей ма? Үйде жатқым келмеді, үйде андай отырғым келмеді, сонымен киноға барғым келді. Жалғыз өзің. Жалғыз өзім. Кішкене көңілім басқа жаққа бұрайын Мен деп. өзім жүрсем, андай шамалы көңілім бөлінеді да, басқа нәрселерді ұмытамын, өзім жүрген жақсы көремін. Сол үшін мен киноға барғанмын. Кешегі ашуына үй ішін көрген шығар, не деп жатыр жалпы? Мен үй ішім негізі бұндай нелерді көрмеді. Мен қаяқта отырамын, олар вообще көрмеді эфирді. Бірақ апам көрді, тәтем көрді, бірақ ол қарсылығын білдіріп жатқаны бар. Енді білмеймін, көреміз алда уақытта не болатынын. Бірақ қатты көңіл қалатындай болған жоқ. Қатты көңіл қалатындай болмады, бірақ кешегі айтқан соңғы эфирде айтқан. Қалай ол жалғас? Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Шүкір, аман сен. Таныстықтарың қалай болып жатыр? Күшті болып жатыр. Достықтан махаббатқа ұласа ма екен? Мүмкін. Бәрі де мүмкін. Кездесіп өткен шығар? Иә, кездесу. Оңаша? Оңаша да, былай да. Яна мен де дейсің. Иә, солай. Жалпы қалай ойлайсың, келін енені таңдау керек па? Әлде ене келінді таңдау керек па? Ене келінді таңдау керек. Дұрыс па? Баласына қайсы бір жаман келінді алып бергісі келеді. Көп жағдайда ажырасуға енені кінәлап жатады. Бар ондай иә, ортаға түсетіндер. Негізі кінә кімнен деп ойлайсың? Қызғаныш қой, баласын қызғаныш. Сондай болмайтын заттан, типа, әлі кезде нетіп отыратын нелер болған. Мүмкін сондайдан шығар. Бірақ көпке топырақ шашпайды. Иә, бес саусақты дейміз. Қалай тәтті? Жақсы, шүкір, рахмет, өздеріңіз қалайсыздар? Жақсы, аман сен. Жалпы қалай ойлайсың, көп балалы отбасыларда тәрбие кімде көбірек болу керек? Жауапкершілік. Ата-анада ма? Екеуінде бірдей? Ата-ана болсын, келін болсын, әке болсын. Екеуінде бірдей жауапкершілік болады, әрине. Мен өзім көп балалы отбасыдамын ғой негізі. Біз үйде бесеуміз, 4 қыз бір ұлмыз. Жалпы ене келінді таңдау керек па, әлде келін енені таңдау керек па? Жоқ, жігіт қызды таңдайды. Екеуі бірін таңдамайды. Жігіт қызды таңдайды, а елін қабылдайды. Ажырасуға себепші болған кезде ата-ананың араласқан дұрыс па? Жоқ, ата-ана араласпау керек. Почему? Потому что ақылын айтпау керек. ақылын айтады, но бірақ екеуінің арасында түсудің қажеті жоқ. Өйткені ертең болашақта до конца жизни өмір сүретін адамдар, то есть ол кімдер? Жастар.